Көрмес бұрын арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Сіздер де, мен де риза болайын. Қайырлы күн, ассалаумағалейкум. Мен BEP компаниясының әріптесімін. Есімім Руслан. Қолымда тұрған өнім қаншама өнімнің ішіндегі ең мықты өнім, керекті өнім. Fuel Tabs деп айтылады. Бұл енді машинасы барларға таптырмас өнім. Қалай айтсам екен? Машинасы барлар, мысалы, жеңіл машиналар айына 500 литр бензин құятын болса, солярка болсын, егер осы өнімді қолданатын болса, бір ай бойы 34 400 теңгесі қалтасында қалады екен. Эконом. Бір жыл қолданатын болса, 412 800 теңге ақшасы қалтасында қалады екен. Бұл орташа статистика бұл. Негізі одан да көп. КамАЗ айдайтындар, мысалға, айына 10 000 литр бензин құятын болса, егер мына өнімді қолданып жүретін болса, бір айда 688 000 теңге ақшасы қалтасында қалады бір ай. Бір жыл қолданатын болса, 8 256 000 теңгесі қалтасында қалады екен. Эконом жасайды сондай ақшаға. Автобус айдайтындар қолданатын болса, егер автобус айдайтындар айына 3000 литр бензин құятын болса, егер мына өнімді қолданып жүретін болса, бір айда 206 400 теңге ақшасы қалтасында қалады. Бір жыл қолданатын болса, 2 476 800 теңге ақшасы қалтасында қалады екен. Расход, экономия мынау арқылы. Және бензинге жиырма-отыз пайызға дейін экономдайды, былай айтқан кезде ақшаңыз экономдайды деген сөз. Және экологияға пайдаңыз тиеді, экологияға. Яғни түтін аз шығады бұны қолданған кезде. Қолданып жүргендер айтып жатыр, мынаны қолданып жүргендер, машинаңыздың жаңағы глушителінен түтін аз шығады екен кәдімгідей. Керемет қой. Бір жағынан экологияға пайдаңыз тиеді, бір жағынан өзіңізге пайда. Өйткені сіз осыншама ақшаны экономдайды екенсіз мынаны қолдану арқылы. Керемет қой. Бұл орташа статистика негізінде. Негізінде КамАЗ айдайтындар айына 10 000 емес, одан да көп қолданады екен. Автобус айдайтындар 3000 емес, одан да көп қолданады екен. Бұл средний. Көрдіңіз бе? Мына бір пачкасында 5 штук болады. 5 штук мынандай таблетка. Кішкентай өзі. Бір таблеткасы 100 литрге. 100 литр құятын болсаңыз, бір таблетка кетеді. Егер 50 литр құятын болсаңыз, ортасына бөлінеді 50 литрге. Былай төртке бөлсеңіз, жиырма бес литрден, жиырма бес литрге не істеуге болады. Бір пачкасын. Осындай өнім, керемет өнім. Міне, Made in USA, Америка, таза америкалық өнім. Осы өнімді қолданып жүрген әріптестерден естіп жатырмын, кәдімгідей енді шынымен эконом жасайды екен ақшаға да, ақшаға, бензинге, экологияға, мысалға. Машина жақсы тартады екен одан кейін. Тартысы жақсы болады екен машинаның. Тазарады екен былай айтқан кезде. Бұл сондай чудо өнімнің бірі, бірегейі. Құлағыңызға алтын сырға. Және одан да бөлек денсаулыққа қатысты міне жасушалық өнімдері бар. Клеточный питание. Бади емес, таблетка емес, бұл жасушалық өнім. Табиғи, былай айтқан кезде. Сізге көрсеткен өнім ол, бір ақ пайызын ғана көрсеттім сізге. Осы өнім жайлы ақпарат алғыңыз келсе, хабарласыңыз, тіркеліп қойыңыз, сұрақтарыңызға жауап алатын боласыз. Пайдасын берсін. Ассалаумағалейкум. Мен BEP компаниясының әріптесімін. Америкалық компания 2016 жылдан бері нарықта жұмысын жасап жатыр. Қолымда тұрған өнім бұл Елеф 8 капсуласы. Бұл бади емес, таблетка емес. Бұл жасушалық өнім, клеточный питание. Міне, мына өнім. Бұл өнім 700 ауруды алдын алады. Және қаншама әріптестеріміз осы өнім арқылы өздерінің аты жаман неше түрлі ауру сырқаудан емделіп жатқандар қаншама. Және екінші өнімі бар, екі түрлі капсула тағы, белый, фиолетовый, бұл түнгі өнім. Мына жаңағы жасыл күндізгі өнім, бұл базовый. Мына жатар кезде мынаны ішетін болсаңыздар, мына құрамында мелатонин бар, ұйқыңызды тыныштандырады, мынау полный ішіңізді тазалайды былай айтқан кезде. Яғни үшеуін бірге ішетін болса адам полный іштегі нәрсенің бәрін тазалап шығады. Одан бөлек компанияның арнайы өзінің маркетинг планы бар, және бұдан да басқа товарлар бар өте. Бұл бір ғана бастамасы. Егер сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыз, тіркеліп қойыңыз.